Ал Тель-Авивтегі әуежайда 2 күн қонып елге қайта алмай отырған қазақстандықтардың саны бұған дейін жарияланғандай 15 емес 70-ке жуық. Бұл туралы туристердің өздері хабарлап отыр. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігі таяу шығыстағы жағдайдың ушығуына байланысты қазақстандық саяхатшыларды дереу елге қайтару үшін тиісті шараларды шұғыл қолға алып жатыр. Қазірдің өзінде Палестинада жүрген 13 жерлесіміз Израильдегі Қазақстан елшілігіне жеткізілді. Енді оларды тез арада Түркияға жеткізу үшін барлық өкілетті органдармен келіссөздер жүргізілуде. Тағы 17 қазақстандық Тель-Авив пен Иерусалимнің қонақ үйлеріне жайғастырылған. Представитель консульства должен приехать сюда к нам в аэропорт и что-то конкретное сказать. Потому что у людей уже паника, никто не знает уже вообще, куда ехать, куда дергаться. У многих дети там остались, лантали. Реально, здесь сейчас граждан Казахстана около 70 человек. Они 15, как везде пишут, в средствах массовой информации у нас там. Еліміздің сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, бүгін Израиль уақыты бойынша кешкі сағат 10-да қазақстандықтар Тель-Авивтен Анталияға жеткізіледі. Айта кетейік, қазақстандық саяхатшылар Түркиядан Израильге бір күндік экскурсияға барған еді. Алайда ондағы қақтығыстарға қатысты әуе компания рейстері шұғыл түрде жабылып, жерлестеріміз Израиль әуежайында 2 күнге қалып қойған болатын.